Шайға, шайға келіңдер. Мама, папаға пранк істейік. Не пранк? Дайын ба шайың? Әй! Шайдан алыңыз, отағасы. Шай. Айгүл! Басымыл. Ей, жай оянса ше. Кешке ұйықтама деймін ғой осы. Қойшы, папа, болды. Сөз қайтарма әкеңе. Не қойыңыз ше? Шаршаттың адам бар ғой. Ей, мінезін көрсетпе сен өйтіп. Е. Мінезін көрсетем. Аузыңды айырып жібереме. Әй! Не болды? Қорадағы малды не алдыңдар? Этаж үйде тұрамыз ғой біз. Шай қойшы. Ей. Е, қатын. Ана балаларға анау мынауын со. Не болды? Не жабыстырып алған е бетіне? Бетті демалдыратын ғой, маска ғой сондай. Саған да жабыстырып берейін ба? Керек жоқ е маған. Қартайғанда жүрейін енді бетіме маска жабыстырып. Біздің беттерге пайдасы бар ма екен? Не жағып отырсың? Бальзам ғой. Мына еріннің жарылғанына сондайға күшті. Папа, мен боксқа кетіп бара жатырмын. Молодец, балам, дұрыс. Еркек деген спортмен айналысу керек, тренировкамен жатпау керек та. Рахмет. Сізге де бару керек ау. Менде нең бар ей? Қартайғанда не істеймін мен? Жатпаймын ба өйстіп демалып? Телефоныңызға бір қарап аласыңызшы. Мына қатын кім? Мына қатын. Е, шешеңнің. Ойбай, мына малды қара міне. О, міне ұстап алды ау деймін. Нені түс көресің сен, е? Адам зәресін алып. Туалетке барып келемін мен. Біртүрлі ұйықтайсыңдар, е? Туалетке барып келейін мен. Ей, папаң кетті ғой қазір ғана. Шығатын шығар енді ол кісі де. Адам бар, е, адам бар. Ей, адам бар. Шалбарымды жуып берші. Өз қолыммен істедім ғой. Тауық ше. Ой, ана тауықтікі жарытпады. А? Бірінші ішіндегі сарысын домалақтап, сыртын ақпен қаптап, қатты қылып бетін не қылып қойдым ғой андай жаратын қылып. Ой, бармай. Молодец. Қолыңның дәмі шығып тұр ғой. Ізі қалып тұр ғой, яғни, құрт сияқты. Күшті істепсің. Приколдес. Сол. Прикол ғой. Ойбай, күшті айтамын, е. Прикол демесең сеніп отырмын ғой мен саған. Білмей қалдым. Келесіде өйтіп айтпа, жарай ма? Не істеп отырсың? Жараласың ба мынаны? Жараламын мен, конечно. Әкеші. Жарышма. Айбай! Не болды? Айбай! Ойбу. Жынды болып қалғансың бе? Кешір, кешір, кешір. Подружка қылайын деп пе едің өзіңмен? Ай, мен қорқамын. Қорықпа, ей. Отырмын ғой қасыңда. Киноға боласың. Қорықпай ақ қойсаң. Астрал көріп отырсың ба? Ей, ай, бол. Қақтан сап ете қалды сені. Ей, кіммен сөйлесіп отырсың? Ей, балаң да. Нақұрыс болып қалғансың ба? Балаң армияда ғой сен. Ей, армияға кетсе, келген да, армияға ке, ке, ке. Уф, құдай ай. Дым жоқ қой мына жақта, иә? Папа, Ма, інім. Кіммен сөйлесіп жатсың? Мамаңды, ей. Мамам нағашылар жаққа кеткен жоқ па? Не болып кетті мынау? Еш, осындайда оянып кететін бар еді ғой мен. Ай, ниет қабыл болсын. Ішесің ба? Келсей, ауыз ашып қойдыңдар ма? Емдету керек еді осыны. Мама, папаға пранк істейік. Не пранк? Мына сорлы көл дарияға батпасын қазір. Мама, сіз жалғастыра беріңізші. Сен қаға. Мен қазір шығып келейін. Мим. Не істеп отырсың? Су ішесің ба? Балаңның істеп жүргені ғой. Тазик, сабының дайында. Ой, сорлы шыжың. Ей, жай. Ой, ұяттағы. Ей, жай. Ой, ой, мына мына. Ей. Ой, мал. Жаны бар адам құсап шықсай. Пранктың атасына айуан. Ей, бала. Ау. Кел, мына столды көтеріп жіберейікші. Болды, болды. Бір өзім көтере алмаймын ғой мен. Ұстар жағын. Бұл да бір зіл дейді. Бір, екі, үш. Е, сен ұйықтамай ақ қойшы. Қандай қандай түстер көреді? Үйдің егесін бола ма? Кім? Көріп келемін ғой қазір. Кім, кім? Ей, бара жатырық қой. Кім? Ей, мал болып қалғанбыз. Мен де барамын. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам, амансыздар? Шымкенттегі ең арзан телефондарды сататын дүкеннен келіп тұрмын, Мобил Го Шымкент. Иә, білеміз ғой. Бізден сіздерге сыйлық: iPhone 17 Pro. Құтты болсын. Күшті ғой. Рахмет. Алмаңыздан бір тістеп маған бересіз ба? Айбай, жайжама, жастықтай, жастық, жастық. Ай, ай, ай. Айбай, айбай, айбай. Кел, уқалап берейін. Ей, итіме, итіме. Айбай, айбай. Қабай, қабай, қабай. Сен олай ұйықтама, ұйықтама, ұйықтама. Тістеп алған ес, тістеп алған ес. Извини, извини, извини. Орысша сөйлеме, сөйлеме, сөйлеме. Такси ма, інім? Жүр, апарып тастаймын, отыр. Бармаймын, ей, бара берші өзің. Ұрыспай, ей. О, үш бала келе жатыр как раз. Мына үшеу мынаған келе жатыр ма деймін. Обал болды мына бала. Ой, не болды, ей? Кеттік, айдасайшы тез, тез. Ей, мынау үшеуін алып кетейік как раз. Ей, ол- Салон боламыз сол кезде. Е, такси ма, жігіттер? Жапшы аузын. Ей, Е, сен сыртқа шықшы дес. Е, шықшы, бауырым, е. Телефон қойып таста, денсаулығын қойып таста ана. Ештеңе бере алмаймын. Негізі, жігіттер, үшеуміздің біреуімізге жабылғанымыз ұят болады. Е, азамат, міне, міне, міне еркек, е, азамат. Екеуін де сындырып кетейік конкретно. Е, мал екенсің ғой сен, азамат. Е, сыртқа шықшы тез, бұл. Е, шықшы, бала, сыртқа, е. Сыртқа шықшы, сыртқа шықшы. Сендерді де сыртқа шығара салмаппыз, е? Не дейсің? Ай, өзім әшейін. Е, шықса болсын сыртқа. Мені қорқытып. Е, бош, е, шықшы, бала. Бісміллә, бісміллә. Денсаулығын қойып таста, телефон қойып таста, бауырым. Так, мынау ма, Жанбай аға? Кірші, ішке кірші, ішке. Орындықты берші, әке. Кір, кір. Тоқ ұрмай ма, папа? Ей, қандай тоқ, ей, тоқ ұрмайды, ей. Өшіре ана жақтан, ей. Нені өшір дейді? А, мына жақтан свет жанып қалған ғой. Өшірдім. Я, айуана. Айуана таңын еді. Кісәбі. Айбай, ай. Қалтырамыз, қалтырамыз. Не қылып жатсың деп? Өшірмепсің ғой. Өшірейін ба қазір? Поздно уже. Қарасай үсті басымызға. Ерігіп отыр дейсің ба? Сүт қос. Папа. Не ол, залға бара жатырмын. Ақша бересіз ба? Берейін. Қанша? Білмеймін ғой. Залға төлейтінің бар. Киім, анау мынау алатын шығарсың. Иә. 100 мыңдай ма, аударып жіберемін, жарай ма? Болды, қазір аударып қоя салайыншы. Рахмет. Бара ғой. Мынадан кейін күніге залға барамын ғой мен. Молодец. Залға баратырмын дегеннен енді сонша ақша аударасың ба? Тыныш отыршы, ей. Компьютер ойнайын деп отыр ма бала? Залға барамын, спортпен айналысамын деп отқан жоқ па? Жүдә. Барсын. Жетісіп қалыпсыңдар. Ештеңе алмайды. Жаңалықтарым басталып кеткен шығар. Ей, неғып отырсың сен, ей? Не қылды? Не болып жатыр, ей? Мынау отыр ғой әлі. Е, залға барам деп едің ғой сен. Дұрыс қой. Залда отырмын ғой. Сонда сен мені жегізіп жібере салдың сонда? Қазір холға шығасың. Жайша. Холға шығып не қыламын? Мына холды көресің қазір. Бері.